Сәлеметсіз бе? Физикалық және когнитивті химия курсы бойынша дәріс оқытушы Хамит Айтолқын Жұмабайұлы. Бірінші дәріс тақырыбы химиялық термодинамика. Дәріс жоспары химиялық термодинамикаға кіріспе негізгі түсініктер, анықтамалар және шамалар. Үшінші жүйелегі процестерді сипаттайтын функциялар. Энтропия, энтропия, ішкі энергия, гипстің еркін энергиясы. Термодинамика дегеніміздің өзі жылу мен жұмыстың бір-бірімен түрленуін қарастырады, сондықтан да термодинамика деп аталады. Энергияның бір түрден басқа бір түрге айналу заңдылықтарын зерттейтін ғылым термодинамика деп аталады. Термодинамика жалпы техникалық және химиялық болып үш топқа бөлінеді. Жалпы термодинамикаға тоқталатын болсақ, термодинамика заңдарын зерттеп, солардың қатты, сұйық және газ тәрізді заттардың қасиеттеріне қолданылуын қарастырады. Техникалық термодинамика, термодинамиканың жалпы заңдылықтары жылу мен жұмыстың өзара түрлену процесін сипаттау үшін қолданылады. Химиялық термодинамика мынадай негізгі мәселелерді қарастырады. Біріншіден, әртүрлі химиялық заттардың немесе бір заттың әртүрлі фазаның тепе-теңдікте болу жағдайлары. Екінші, белгілі бір жағдайда химиялық реакцияның немесе фазалар түрлерінің өздігінен жүру мүмкіндігі. Үшінші, химиялық реакция кезіндегі жылу мен энергияның басқа түрленуінің қарым-қатынастары. Төртінші, тепе-теңдік және химиялық реакцияның бағыты туралы мәселелерді сандық түрде көрсететін қасиеттерді өлшеу тәсілдеріне негіз болып табылатын процестер. Термодинамиканың зерттейтін орталық объектісі жүйе деп аталады. Жүйе кеңістікте белгілі көлемін алып жататын және қоршаған ортада ойша немесе іс жүзінде оқшауланған зат немесе заттар жиынтығы. Жүйе қоршаған ортамен байланысына қарай үш топқа бөлінеді: ашық жүйе, жабық жүйе және оқшауланған жүйе. Ашық жүйеде қоршаған ортамен заттардың және энергияның алмасуы болады. Қоршаған орта мен жүйенің арасында масса мен энергия алмасуы болады. Ал жабық жүйеде тек зат алмасу болмай, энергия алмасу ғана болады. Оқшауланған жүйеде ешқандай алмасу болмайды. Жүйенің күйін сипаттайтын параметрлер: бірінші, интенсивті параметрлер, оған қысым, температура, концентрацияға яғни тәуелді. Ал экстенсивті параметр жүйедегі зат мөлшері мен массаға тәуелді. Жүйедегі процестерді сипаттайтын функциялар: бірінші, H дегеніміз энтропия, S энтропия, U ішкі энергия, G гипстің еркін энергиясы. Энтропия дегеніміз ішкі энергия өзгерісін көрсетеді. Экзотермиялық реакцияда жаңағы дельта H-ымыз неуден үлкен, себебі энергия бөлініп шыққандықтан жүйенің ішкі энергиясының шамасы азаяды. Ал эндотермиялық реакцияларда керісінше жүйе сырттан энергия қабылдайды, сондықтан оның ішкі энергиясының шамасы артады. Олардың өлшем бірлігі килоджуль бөлінген мольмен өлшенеді. Ал ішкі энергия жүйенің ішкі энергиясы жүйені құрайтын материалдық энергияның кинетикалық және потенциалдық энергиясынан басқа барлық энергия түрлерінің аралық әсер, молекула ішіндегі атомдардың байланысу энергиясы, ядродағы нуклондардың байланыс энергиясы. Осысымен анықталады: өлшем бірлігі килоджуль бөлінген моль, 1 килоджуль ол 10-ның 3 дәрежесі джульге тең болады. S энтропия жүйенің ретсіз дәрежесін көрсететін функция. Мысалы, қатты су, мұз, сұйық су және су буы. Кинетикалық энергия бойынша бұл өзгерістер жүйенің ретсіз дәрежесі артады. Себебі егер бу мен су мұзға айналатын болса, ретсіздік дәрежесі кемейді.
гипс энергиясы, жүйедегі реакцияның жүретін, немесе жүрмейтін біледі. Егер жүйеде реакция жүрмейді, егер жаңағы мөрден үлкен болса, жүйедегі реакция өзігінен жүреді, тең болатын болса, тепе-теңді орнайды. Жүйенің параметрлері мен жүйенің функцияларының арасындағы тәуелсіздікті термодинамика заңдары түсіндіреді. Екінші дәріс – химиялық термодинамика заңдары. Термодинамиканың бірінші заңы және гесс салдары. Термодинамиканың екінші заңы және оның физикалық мәні. Термодинамиканың бірінші заңы энергия сақталу заңына негізделіп қалыптасқан. Ол энергияның жоқтан пайда болмайтын, тек бір түрден екінші түрге ауысып, өзгеріп отыратын дәлелді. Термодинамиканың бірінші заңы кез келген процестер жүйенің сіңірген жылу жүйенің ішкі энергияның өзгеруіне және белгілі жұмыс жасауға жұмсалады. Ку тең болады, дельта У қосылған А, яғни жұмысқа тең. Ку тең болады, дельта У қосылған А, бұл теңдеу термодинамиканың бірінші заңының және энергия сақталу заңының математикалық бөлігі болып саналады. Ал дельта У дегеніміз У екінің У бірден алынғаны ішкі энергияның абсолюттік мәнін анықтау мүмкін емес, тек өзгерісін білу қажет. Сондықтан дельта У жүйенің бастапқы және соңғы күйлеріне тәуелді де, оның өзгеруі жолына тәуелсіз. Термодинамиканың бірінші заңы бойынша ішкі энергия жылу эффектісі және жұмыстың өзара қатынасы қысым, көлем және температураға тәуелді. Егер процесс тұрақты көлемде өтетін болатын болса, іске асса, онда ешқандай жұмыс істелмейді. А тең болады менде жүйеге берілетін жылу мөлшері энергия өзгерісіне тең. Бұл процесс изохоралық процесс деп аталады. Изохоралық процестің өрнектері, егер процесс тұрақты қысымда іске асса, онда жылу эффектісінің шамасы энтропияның өзгерісіне тең болады. Бұл процесс изобаралық процесс деп аталады. Егер процесс тұрақты температурада жүзеге асатын болса, онда жүйенің ішкі энергиясы өзгермейді. Олай болса, процесс изотермиялық деп аталады. Но изотермиялық процестің жүру процестері. Термодинамиканың бірінші заңын пайдалана отырып, термохимиялық теңдеулерді жүзеге асыруға болады. Термохимиялық теңдеулерде заттардың химиялық формулаларымен қоса реакциялардың жылу эффектілері көрсетілетін химиялық теңдеулерді атайды. Термохимиялық теңдеулерде реакцияға қатысушы реагенттер мен өнімдердің агрегаттық күйі, сіңірілген немесе бөлініп шыққан жылу мөлшері көрсетіліп жазылады. Термохимиялық реакцияның жылу эффектісі химиялық реакцияның теңдеуіне кіреді. Термодинамикалық реакцияның жылу эффектісі дельта H-пен белгіленеді. Химиялық реакцияның теңдеуіне теңдеуінен кейін бөліп жазылады. Химиялық термодинамиканың бірінші заңына сүйеніп, 1840 жылы орыс ғалымы гесс тұрақты қысым мен көлемде көптеген химиялық реакциялардың жылу эффектілерін анықтады. Нәтижесінде өз заңын тұжырымдады. Гесс заңы тұрақты қысым мен көлемде жүретін реакциялардың жылу эффектісі оның жүру жолына тәуелсіз, тек жүйенің бастапқы және соңғы күйіне ғана тәуелді болады. Гесс заңы төмендегідей сызба нұсқада көрсетілуге болады. Гесс заңы былай да тұжырымдауға болады. Химиялық реакция тікелей жүрісуіне бірнеше сатыда өтсін, бәрі оған сай жылудың мөлшері тұрақты. Гесс заңының маңызды екі салдары бар. Бірінші салдары химиялық реакцияның жылу эффектісі реакция өнімдерінің үзілу жылуларының қосындысынан бастапқы реагенттердің үзілу жылуларының қосындысын алып тастағанға түзілу жылуы бір моль күрделі зат түзілгенде бөлінетін не сіңірілетін жылу мөлшері. Гесс заңының екінші салдары химиялық реакцияның жылу эффектісі
реакцияға қатысушы реагенттердің жану жұлуларының қосындысынан реакция өнімдерінің жану жұлуларының қосындысын алып тастаған тағдырдағы айырмаға тең. Жану жұлу бір моль зат қалыпты жағдайда оттекпен толық әрекеттесіп жанған кездегі бөлінетін несімелетін жылу мөлшері. Термодинамиканың екінші заңының бастамасы суық денеден ыстық денеге жылу беру мүмкін емес, бір рет қана берілген жылудың көбеюімен сыртқы ортаның қасиетін өзгертпей мәңгі қозғалғыш алу мүмкін емес. Оқшауланған жүйедегі энтропия ондағы барлық процестерінде кемейді. Қайтымды процестер үшін және қайтымсыз процестер үшін. Үшінші дәрістің тақырыбы химиялық процестердің бағыттары. Дәріс жоспары термодинамикалық жүйе және процестер туралы анықтамалар. Одан кейін екінші термодинамикалық процестер түрлері және олардың геометриялық түрленуі. Термодинамикалық тепе-теңдік күйдегі макроскопиялық жүйелердің жалпы қасиеттерін және бір күйден екінші күйге өту процесін зерттейді. Термодинамика тәжірибеде нәтижесінде тағайындалған заңдарға сүйенеді. Физика мен химияда термодинамикалық әдіс қолданылмайтын аймақ жоқ деуге болады. Молекулалық, кинетикалық теория мен термодинамика зерттеу әдістерінің ерекшелігіне отырып, бір-біріне өзара толықтырып отырады. Термодинамикалық жүйе өзара әсерлесуші, әрі өзара ғана емес, басқа денелермен де сыртқы ортамен әсерлесуші және энергия алмасушы микроскопиялық денелердің жиынтығы. Термодинамикалық параметрлер деп термодинамика жүйенің қасиеттерін сипаттайтын физикалық шамалардың жиынтығын айтады. Күй параметрлері ретінде температура, қысым және меншікті көлем қарастырылады. Егер термодинамикалық жүйе қоршаған ортамен ешқандай әрекетке түспесе, онда ол оқшауланған немесе тұйықталған жүйе. Қоршаған ортамен жылу алмасу болмайтын абиотикалық хаоспен қоршалған жүйе жылу оқшауланған немесе абиотикалық жүйе деп аталады. Өзінің барлық бөліктерінде бірдей құрам мен физикалық қасиеттері болатын жүйе физикалық беткі жүйе деп, ал ішінде бөліну беттегі жоқ біртекті термодинамикалық жүйе гомогенді. Оған мысал ретінде мұз, су, газдар, ал әртекті физикалық қасиеті бар бірнеше микроскопиялық бөлшектерден тұратын бір-бірінен көрінетін бөліну беттерімен ажыратылған жүйе. Ол су мен бу және тағы басқа, бұл гетерогенді деп аталады. Термодинамикалық жүйе және процесс туралы анықтамалар. Дененің тепе-теңдік күйдегі оның көлемі барлық нүктелерінде қысымның, температураның, меншікті көлемінің және басқа физикалық қасиеттердің бірдей болуы. Мысалы, цилиндр поршені астындағы газдың жылдам кеңеюі мен сығылуы кезінде жұмысшы дененің көлеміндегі әртүрлі нүктелердегі температура мен қысым бірдей болмайды. Яғни тепе-теңсіз күй орнайды. Ал процесс тепе-теңсіз болады. Изотермиялық процесс. Процестердің ішінде бірінші болып осы изотермиялық процесс зерттелді. Ағылшын физигі бойын 1662 және оған тәуелсіз француз химигі мол тәжірибе жүзінде тұрақты температура кезінде газдың берілген массасы үшін оның қысымының газ алып тұрған көлемге көбейтінісі тұрақты шамаға тең болатын тағайындады. Бұл заң моль-магнит заңы деп аталады. Изотермиялық процесс тұрақты температурада заттың қасиетін сипаттайтын және қысым мен көлем шамалардың арасындағы тәуелсіздікті көрсететін қисық изотерма деп аталады. Изотермиялар гипербола болып табылады.
процесс кезінде температура жоғары болса, графикте гипербалаларда жоғары болады. Изохоров процесс. Бұл процессті француз физика Шарль зерттеген 1787 жылы ол тәжірибе жүзінде тұрақты көлемде берілген газ массасының қысымы оның температурасына тура пропорционал болатынын тағайындады. Бұл заң Шарль заңы, Шарль өзінің заңын Ги Люксяктан ерте ашты, бірақ кеш жариялады. Изохоров процесс. Француз физика Ги Люксяк 1807 жылы тәжірибе жүзінде тұрақты қысымда газдардың берілген массасы көлемінің температураға сызықты тәуелді болатынын дайындады. Яғни 4-ші дәріс ерітінділердің жалпы сипаттамасы, ерітіннің жалпы сипаттамасы, сипаттамасы екінші идеал ерітінділер Раульдің реал ерітінді және олардың идеал ерітінділерден айырмашылығы қарастырылады. Ерітінділерде екі немесе бірнеше компоненттен тұратын гомогенді системаларды айтады. Әдетте ерітінділердің тығыздығы қайнау және қату температурасы тұрақтылығы сияқты қасиеттері өзгеріп отырады. Ертінді деген жай ғана құбылыс емес, ол өте күрделі физикалық және химиялық күрделі құбылыс екенін көреміз. Ертінділер жайлы ашқан ғалымдар ол физикалық теориясы бойынша 21-ші ғасырдың екінші жартысында қалыптасқан негізін салушылар Аринус пен Батков, ал химиялық теориясын Дмитрий Иванович Менделеев сонда қалыптасқан негізін салушылар Дмитрий Иванович Менделеев және Кудлаков пен Курнаков. Рауль заңы бұл зерттеу 1882-88 жылдары ашылды. Кристалдану температурасына, сондай ақ ауа қысымдану ерітінділердің қайнау және қату температурасы анықтаған. Сұйытылған ерітінділердің коллигативтік қасиеттері еріген заттың бөлшектердің санына тәуелді олардың табиғатына тәуелсіз ерітінділер. Ерінді үстіндегі бу қысымының төмендеуі ерітіннің қайнау температурасының жоғарылауына ерітіннің қату температурасына тәуелді. Осы қысымы мына жерде көрсетілген Раульдің бірінші заңының қасиеттері. Раульдің бірінші заңы электролит емес заттардың сұйытылған ерітінділердің үстіндегі бу қысымының салыстырмалы төмендеуі еріген заттың малярлық үлесінің тура пропорционал болады. Раульдің екінші заңы электролит немесе ерітінділердің қайнау температурасының жоғарылауы және қату температурасының төмендеуі берілген заттың малярлық концентрациясына тура пропорционал. Мына жерде төменде көрсетілген формулаларға сәйкес моль концентрация 1 килограмм ерігіштегі берілген заттың моліне тең болады. Өлшемділігі моль бөлінген килограммға тең. Қату температураның төмендеуі ерітіндіде таза еріткіште қарағанда төменірек температурада қатады. Қату температурасының төмендеуі ерітіндідегі еріген заттың концентрациясы төмендеуі. Ерітінділердің қайнау температурасының жоғарылауы ерітіндіде таза еріткіште қарағанда жоғары температурада қайнайды. Қайнау температурасының жоғарылауы қаныққан бу қысымының кемуіне тура пропорционал болады. Енді криометрия қату температурасы бойынша заттың малярлық массасын анықтайтын әдіс. Кез келген температура мен концентрация Рауль заңына бағылатын ерітінділерді идеал ерітінділер деп атайды. Ерітінді теориясы үшін идеал ерітінділердің маңызы ерекше, себебі оны идеал газдармен салыстырғанда идеал ерітінділердің молекулааралық әрекет болады. Реалды ерітінділерді деп біртекті және әртекті молекулалар арасындағы байланыс күші бірдей емес компоненттерді құраған ерітінділерді айтамыз.
осыз қысымы шалай өткізгіш арқылы бір бағытта жүретін диффузияның осыз дейді. Осыз еркінің концентрациясы әртүрлі болса ғана жүреді. Шалы өткізгіштен жасалған ыдысқа қан ерітіндісін құйып оның судың ішіне түсірсен судың молекулалары аралық осыз ұшығына тез өтеді. Кері өтуі бояу болады. Осыз қысымы ертілген зат бөлшектерінің тегіне емес олардың санына тәуелді болады. Осымен біздің дәрісіміз аяқталды.